Тәуелсіздік алған сәттен бастап, үшінші рет жүргізіліп жатқан халық санағы еуропалық стандарттарға сай жүргізілуде. Цифрлық технологияларды қолдану арқылы өтіп жатқан санақта сайрамдықтар белсенділік танытуда. 11 мыңнан аса халық онлайн санаққа қатысқан. Ал 1 мен 30 қазан аралығында интервьюерлер үйді аралап санақ жүргізетін болады. Ол үшін арнайы мамандар оқытылып жатыр. İntervüllerde biz jospar boyunca oktamız əli. Jumısqa qabıldandı, onlarda oktamız. Qanday, qalay, suraq, ər suraqın özünün mağızlılığı var. Solarda oğutup tüsündiremiz, onlar birinci kazandan bastap üy arlaydı. Негізде онлайн түрінде 1-ші қыркүйектен 15-ші қыркүйек, 15-ші қазанға дейін әр бір азамат өте алады онлайн. Енді біз жаңағы бір адамның шамасына қарай өзі бекітілген 833 адамнан сұхбат жасауға норма. Кеден 833 адамды аралап сұхбат жүргізген болса, ол жерде айлық мөлшері 104 мың теңгені құрайды. Оқытылған мамандар аптаның кез келген күні жұмыс істеуіне мүмкіндік бар. Жауаптылар олардың қауіпсіздігіне алаңдап, алдын алып қойғандарын айтты. Бұл кезде учаскелік полицейлердің де жұмысы жандана түспек. Біздің жоспарда ит ату деген несі бар, пункті бар. Сол пункт бойынша ит ату жұмыстарын бәрі толығымен жүргізілді. Жаңа егер де интервьюер бір үйге барғанда жаңаға бір келеңсіз жағдайлар болған жағдайда, ауылдағы біз участковыйлардың нөмірін бәрін беріп қоямыз. Ол жағдайда егер де участковыйға интервьюер ұзғандайды, сол жағдайда егер ит қауып алған жағдайда болса, скорый да дайын тұрады. Одан кейін жағдай егер үйге кіргізбеген жағдай болса, әр түрлі тұрғындар болады ғой. Егер үйге кіргізген жағдайда болса, интервьюер бірінші уәкілге звондайды. Уәкіл келіп, жаңағы біз халық санағын өткізіп алады. Егер уәкілге де сенбеген жағдайда ауыл округ әкімдігі бар. Оның мамандардық ауыл тұрғындары жақсы біледі. Сайрам ауданында 38 инструкторлық нұсқаушылық санақ учаскелері құрылған, ал санақ жұмыстарына 318 адам тартылып отыр. Оның 267-сі интервьюерлер. Соңғы мәлімет бойынша ауданда 221 мың халық бар. Аудандық статистика басқармасының басшысы эпидахолға байланысты санақ кезінде барлық санитарлық талаптар сақталады деп отыр. Ал интервьюерлер вакцинаның екі компонентін алған азаматтар. Бізде, мысалы, бәрі сұхбатшылар және нұсқаушы бақылаулар екі вакцинаны да алған, екі компонентін де алған. Ол жерде біз жаңағы интервал сақтаймыз ғой. Сұрақ жауап қойған кезде де интервал сақтаймыз, жақын тұрмаймыз, алыста тұрамыз. Сондай жағдайлары бар қарастырылған. Вакцинированный адамдар бізде қабылданған жұмысқа. Айта өтейік, онлайн режимдегі халық санағы 1-ші қыркүйектен 15-ші қазанға дейін жалғасады. Халық санағына байланысты барлық мәліметтер мен деректерді sanak.gov.kz сайтында көруге болады. Нұрлан Паизов, Владимир Соколов, Саят Асанханов, Нарньюс.